Не болып қалды? Жеңше, саламатсыз ба? Бетон келді, қайда төгейін? Әй, қандай бетон, біз бетон алмаймыз. Ой, алмаймын нес? Ақшасы төлеп қойған ғой, жеңше. Кім төлеп қойды? Ай, не болды, тыныштық па? Ассалаумағалейкум, аға. Уағалейкум ассалам. Осы ағам ғой заказ берген. Мына қай жерге төгейін, аға? Ақ оңбаған, сен маған білдіртпей тоқалыңа үй салып жүрсің, е? Ақшаның бәрі қайда кетіп жатыр десем, деген бүлдіріп жүрсің ғой, бері кел деймін. Бері, тоқта, бері кел. Кел бері деймін. Бері кел. Ой, аға, тоқтаңызшы. Ой, мына бетон не істейін, төгейін бе? Төкпе, төкпе. Есалаң, ана үйге апар, ана үйге, ана үйге. Ой, жеңше. Не? Бетон төгейін бе, төкпейін бе, не істейін? Төк. Мына албастыны қазір бетондап тастаймын. Айтпақшы, бетондарың жақсы ма? Қаймақ қой бетонымыз, бүкіл қала біледі. Ойбай, онда бір камаз бетон алып келші тағы да. А, оны не істейсің, жеңше? Ана албастының тоқалында бетондаймын. Бері кел, қолыма түссең оңбайсың. Жігіттер, жаңағы адреске тағы да бір камаз бетон керек болды ғой, жіберсеңдерші.